Ушбу мысалын эч үчүн биз 15-ни 3 көбөйтүп 5 деп жазып алабыз. 35 5 көбөйтүп 7. 63 7 көбөйтүп 9. 99 9 көбөйтүп 11. 143 11 көбөйтүп 13. 195 13 көбөйтүп 15 кете. Бүлөй көрүштү жазып алабыз. Этибар бериңер, берде 3 5. 5'ten 3 нерсе 2, 7'den 5 нерсе 2. Ар бирде осалдардын айырмасы 2'ге тең болот. Энди биз куйдагы формуладан пайдаланабыз. 1 1 n n кошум 2 1 таксон 2 1 таксон n айыру 1 таксон n кошум 2. Куйдагы формуладан пайдаланабыз. Мисалы n'ны орныга 1 койсак, n'ны орныга 3 койсак, 3 көбөйтүп 3 кошум 2 5 басып болот. Агар n 5ке тең болсо, экинчиси бу калса ичи 7ке тең болот. 5 көбөйтүп 7. Ошондой. Бу формуланы ар бир кесирге колдоп биз куйдагы ифадаларды кошуп калабыз. Тең 1 таксон 2 1 таксон 3 айыру 1 таксон 5. Экинчи кесир 1 таксон 2 1 таксон 5 айыру 1 таксон 7. Кошуп, бу хакыза теңгелер деген куду ушундай колдоп чыгышыңыз мүмкүн. Мен ахыргысын жазамын. 1 таксон 2 көбөйтүп 1 таксон 13 айыру 1 таксон 15. Энди бу ифадаларны ар бирден 1 таксон 2ны калсына ташкарыга чыгарабыз. Калс ичинде 1 таксон 3 айыру 1 таксон 5 кошуп 1 таксон 5 айыру 1 таксон 7. Ахыргысын жазамын. 1 таксон 13 айыру 1 таксон 15. Бирде минус 1 таксон 5 1 таксон 5 менен бир-бирин жоготот. Минус 1 таксон 7 кийинкиси 1 таксон 7. Ошондой мындан алдыңкы хат минус 1 таксон 13 бул хаттан жоготот. Демек бирде биз ахырда калсын ичинде 1 таксон 3 минус 1 таксон 15 ни кошуп алабыз. 1 таксон 2 1 таксон 3 минус 1 таксон 15 тең 1 таксон 2 3 ва 15ке умумий махраж 15 болот. Бу жакта 5 минус 1 тең 4 таксон 15 4 ва 2ларды кыскартып койсок бул жерде 2 болот. Ушундай кылып жооп 2 таксон 15. Ушул мисалдын чечимиге өтөбүз. Дастап биз чыгаруулардын эсептейбиз. Минуснун манфи сонунун тоо даражасы. Жана манфи сон болот. Эми бул жерде манфи сон кайсы болот? Манфи сонунун жүз даражасы мусбат сон болот. Мусбат сон болот. Биринчиде манфи сонду манфи сонго көбөйтүрсөк, мусбат сон кайсы болот? Ошондой кылып биринчи ифаданы биз жазышыбыз мүмкүн. 2 көбөйтүп 3нин 17-чи даражасы минус 3нин 16-чи даражасы. Махражда 9 3нин квадраты 15 3 көбөйтүп 5ке тең. Сураттан 3нин 16-чи даражасын калсына ташкарыга чыгарабыз. 2 көбөйтүп 3
Байру 1. 3-нің квадратының 7-ші дәрежесі. Дәрежелер көп айтырылады. 2 көп айтыру 7-ті 14. Ерді 3 1-ші дәрежеде. Демен 3-нің 15-ші дәрежесі. Көп айтыру 5. 3-нің 15-ші дәрежесі ба? 3-нің 16-ші дәрежесіні бұл саңе қысқақтырышымыз мүмкін. Ерді 1 қалады, ерді 3-нің 1-ші дәрежесі қалады. 2 көп айтыру 3 айыру 1, 5 кетейін, 6 минус 1, 5 кетейін. Шу сағабылы, 5-ден қысқақтырышымыз мүмкін. Үшінде қылып жауап, 3-нің 1-ші дәрежесі 3 кетейін болды. Үш бұл мысалыны ішіташым үшін, біз дәсілі мұна бұл біріні бір тақсым 2-ге қошыштан қошылаймыз. Бірінші іш, бір қошу бір тақсым 2-ге. Әбейді үш тақсым 2-ге болады. Бір бұл, мұна бұл ифада үш тақсым 2-ге. 2 тақсым 3 болады. Мұна бұл ифаданың қиыматы 2 тақсым 3. Яғни бұл тезке арасы. 2 тақсым 3. Енді 3-ні 2 тақсым 3-ке қошамыз. 3 қошу 2 тақсым 3. 9 қошу 2, 11 тақсым 3. Демек, махрач, мұрабы махрач 11 тақсым 3-ке тең болды. 1 тақсым 11 тақсым 3. Тең болады. 3 тақсым 11-ге. Енді 2-ні қошамыз 3 тақсым 11-ге. Тең 22 қошу 3. 25 тақсым 11. Демек, мұны бұл кәсірінің махрачы 25 тақсым 11-ге тең болды. 1 тақсым 25 тақсым 11, әрі бұл кеске арасында оламыз. 1 тақсым 25 тақсым 11. 11 тақсым 25 оламыз. Үшінде қалып берілген ифаданың жауабы 11 тақсым 25. Бізге құйдегі иғынды әге тең екені берілген. Бұндан пайдаланып, біз құйдегі иғындыны тапшымыз керек. Біз бұл иғындыны x-ке тең деп олайдық. Енді бұл теңдерін қошамыз. Біріншісі де 29 тақсым 31, қошы 2 тақсым 31. Махрачлары бар қылыш, осы бағы берді біз 31 тақсым 31-ні қосып қыламыз. İkinci kəsirlərin yığındısı 3 taqsım 38 41 taqsım 41. Bu kəsirlərin yığındısı 51 taqsım 51. Deyin, oyun tamında A qoşu X-ni xosur qulağınız. Bunlar hər biri 1 getəyin. 1 qoşu 1 qoşu 1 3-ni xosur qulağınız. A qoşu X. Birdən biz X-ni tapsək A-ni oyun tamında минус шарабынан үткісек, 8-ден 3 минус а болады. Үшінде қырып жауап, 3 минус а кетен. Бәй, 2-ші ифаданың қиыматы 3 минус а кетен.